Саламатсыңдар ма, балалар? Математика сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бекіту, бөлімі жазбаша көбейту және бөлу. Оқу мақсаты үш таңбалы санды бір таңбалы санға көбейту және бөлу алгоритмін қолданасыңдар, есептер шығарасыңдар. Су деген тіршіліктің қаны емес пе? Су деген табиғаттың жаны емес пе? Су жоқ жерде өмір жоқ, ол ақиқат. Күміс су қара жердің сән емес пе? Балалар, мына ауа шарларында берілген өрнектердің мәнін өсу ретімен орналастырсаңдар, осы өлең жолдарын жазған ақынды анықтайсыңдар. Ендеше іске сәт. Енді, балалар, өз жауаптарыңды дұрыс жауаппен салыстырыңдар. Бұл өлең жолдарының авторы Мариям Хакимжанова. Келесі тапсырмаға назар аударыңдар. Амалдардың орындалу ретін сақтап, баған түрінде жазып, өрнектің мәнін табыңдар. Уақыт кетті. Балалар, енді өз жауаптарыңды дұрыс жауаппен салыстырыңдар. Келесі тапсырмаға назар аударыңдар. Есепті шығар. Алғашқы шыққан кір жуғыш машине бір рет кір жуу үшін 120 литр су жұмсады. Ал қазіргі машина 10 рет кір жууға қанша литр су жұмсаса, алғашқы машина 4 рет кір жуу үшін сонша литр су жұмсады. Қазіргі кір жуғыш машина бір рет кір жуғанда неше литр су жұмсайды? Есептің қысқаша шартын жазамыз, шешуін және жауабын жазамыз. Уақыт кетті. Жарайсыңдар, балалар, дұрыс жауапты қарай қойыңдар. Сендер есептің шешуін дұрыс тапты деп ойлаймын. Қазіргі машина бір рет кір жуғанда 48 литр су жұмсайды екен. Енді, балалар, келесі тапсырмаға назар аударыңдар. Көбелекті гүлге қондыр дидактикалық ойынның ойнайық. Көбелекте берілген өрнекті гүлдегі өрнектермен салыстырып, мәндері бірдей өрнектерді сәйкестендіріңдер. Уақыт басталды. Жарайсыңдар, балалар. Тапсырмаларды дұрыс орындағандарыңа мен сенімдімін. Үйге оқулықтың 8-ші бетіндегі 8-ші тапсырма теңдеулерді шешу. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!